Қақпағын біршама уақыт бойы аша алмай жүрмін. Сіз осы бөтелкенің қақпағын ашу жолдарын білесіз бе? Иә, әрине білемін. Мен өткен сабақтарда физика ғылымы бойынша әртүрлі өзгерістер мен ережелерді пайдаланып, есептер құрастырып, тәжірибелерді көрдім. Осы тәжірибелердің негізін сенімен бөлісуді жөн көрдім. Ол өте оңай, әрі үй жағдайында жасауға өте қолайлы келеді екен. Ал сен мына бөтелкенің аузын ашу үшін қарапайым сүлгімен оны ашуға тырысасың. Ашылу барысы қалай болып жатыр? Алақай, бөтелкенің қақпағы ашылды. Бұл физика заңдылығының күші ме әлде құбылыс ма? Бұл физика ғылымында күш деп аталады. Және ол физика ғылымында әрі оңай, өте оңай. Рахмет, физика заңдылығы өте оңай екен. Саған сәттілік тілеймін. Келесі біздің жасайтын тәжірибеміз де үйкеліс күшіне байланысты болмақ. Үйкеліс күші дегеніміз не? Үйкеліс күші бірінші дене мен екінші дене арасындағы пайда болған қозғалыс арасындағы күш. Ол физика ғылымында F тең K көбейтілген H формуласымен есептелінеді. Ол күш деген мағынаны білдіреді. Енді мен тәжірибемді жасау үшін балалардың қарапайым ойнайтын машинасын пайдаландым. Ол машиналарды екі бөлікке орналастырамыз. Бірінші жерге кедір-бұдыр жер, ал екінші жерге ол жазық тегіс жер болып табылады. Енді біз бірінші машинамызды бірдей жылдамдықпен жүргіземіз. Байқадыңыздар. Ал енді екіншісін турасында жылдамдықпен жазық жерде жүргіземіз. Ол біріншісінен қарағанда екіншісінен артығырақ жылдамдықпен қозғалды. Бұл ненің әсерінен? Бұл үйкеліс күшінің әсерінен. Қорытындыға келетін болсақ, жазық жерде үйкеліс күші аз болғандықтан машина жылдамырақ жүреді. Ал кедір-бұдыр жерде үйкеліс көптеу кездеседі, сондықтан оның төселетін заттары да көп болады. Сол үшін үйкеліс болғандықтан ол жылдамдығын бәсеңдетеді. Ал біздің үшінші тәжірибеміз текшелерге арналмақ. Текшелердің орнына мен үй жағдайындағы кәдімгі қағаз салфеткаларды қолдандым. Қағаз салфеткалар шашы тәрізді тік төртбұрышты болу керек. Енді мына жерге қоямыз. Оны былай бағыттасақ, екеуінің арасында бір-біріне тақалған үйкеліс күші орын алады. Оны әртүрлі бағытта жасасақ та болады. Оның мына жеріндегі астыңғы бөлігіндегі табаны мен үйкеліс бетіндегі үстелдің үсі бірге қозғалып, бірдей кері пропорционалды құрайды. Сол үшін олар үйкеліс күшін туғызады. Физика ғылымындағы күрделі теоремалар күнделікті өмірде жиі кездеседі. Еліміздің жас физиктері және ізденімпаз болашақ зерттеушілері үздік әрі алғыр Шымкент қаласы номер 130 мектептің 8-ші В сынып оқушысы Төлеген Динара мен 6-ші В сынып оқушысы Төлеген Абзал. Біз біргеміз, біз үйдеміз.